Азаматтық қорғаныс саласында қандай тікұшақ қолданылады? Адамдарды апаттан құтқаруға арналған техниканың тактикалық мүмкіндігі қандай? Дәл қазір айтамыз. EC-145 көп мақсатты, әрі көп функциялы тікұшақ. Мұның жауынгерлік мақсатта шығарылған 8 бірлігі қарулы күштердің қолданысында 4-5 жылдан бері бар. Осы уақыт ішінде Қорғаныс министрлігі бұл техниканы әбден сынады. Оқу жаттығуларға да қатыстырды, арнайы операцияларға да жұмылдырды, тіпті әскери шеруге де салды. Жауынгерлік тікұшақ осының бірінде де сыр беріп көрген емес. Сондықтан Қазақстанның әуе қорғаныс күштері бұл ұшу аппаратының мықтылығы мен беріктігіне толық көз жеткізген десек болады. Дәл осы әскери құрылым секілді республиканың төтенше жағдайлар бойынша комитеті де аталмыш техникаға тәнті. Олар еурокоптердің 18 бірлігін 2014 жылы сатып алған. Бірақ қарулы күштердікіндей жауынгерлік үлгісін емес, апаттан құтқаруға арналған түрін. Тікұшақты сөз басында көп мақсатты деп сипаттауымыздың себебін енді түсінген шығарсыздар. Вертолет является одной из модификаций популярнейшего вертолета EC-135. Бұл EC-135 деп аталатын әйгілі тікұшақтың модификациясы саналады. Тарихы сонау 80-90 жылдардан бастау алады. Техника қазіргідей деңгейге жетілдіріліп, осы күнге жетіп отыр. Оның қозғалтқыштары күшейтілген. Жалпы аппараттың габариті сәл үлкейтілген. Қазір бұдан да жаңа түрлері өндіріледі. Ол H-145 деп аталады. Өте мақты, заманауи әуе көлігі. Оның артқы қалақшалары жоқ. Кабинасының көлемі едәуір үлкен, ал қозғалтқышының қуаты жақсартылған. Басқаша айтсақ, еурокоптер тікұшақтарын өндіруші корпорация бір орында тұрған жоқ. Әрдайым жаңалық ашып отырады. Инженерлері үнемі ізденіс үстінде. Корпорация еврокоптер, которая сейчас перешла уже в Airbus, она не стоит на месте, постоянно модифицирует. Еурокоптер EC-145 тікұшағының негізгі пайдаланушылары Франция, Германия, Ақыш және Ресей. Олардың бәрі тікелей Еурокоптер концернінен сатып алған. Ал біздің әскери және арнайы құрылымдарға Еурокоптер Қазақстан инжиниринг бірлескен кәсіпорны құрастырып береді. Бұл зауыт осыдан 6 жыл бұрын ашылған. Орталық Азия ғана емес, бүкіл ТМД аумағында теңдесі жоқ кәсіпорын EC-145 ұшу аппараттарын құрастырып, оларға қызмет көрсетуге арналған. На сегодняшний день с нашего завода был выпущен 26 вертолетов. Осы күнгі дейін біздің зауыттан EC-145 C2 маркалы 26 тікұшақ құрастырылып шығарылды. Оның 18-і төтенше жағдайлар комитетінің, ал қалған 8-і Қорғаныс министрлігінің тапсырысы бойынша жасалынды. Бұл тікұшаққа 272 килограммға дейінгі жүк көтеретін шығыр орнатуға болады. Ол апаттан құтқару жұмыстары кезінде аса қажет бөлшек. Техниканы одан кейін медициналық жабдықтармен жарақтандыруға болады. Оны біз санитарлық авиациямен жұмыс істегенде орнатамыз. Сосын тікұшақты өрт сөндіруге пайдалану үшін бенби бак атты қондырғымен жабдықтауға мүмкіндік бар. Оған 1 тоннаға жуық су артуға болады. Айта кетейік, төтенше жағдайлар комитетіне қарасты Қазавия құтқару мекемесі аталмыш тікұшақтарды Саламатты Қазақстан бағдарламасының аясында сатып алған. Сондықтан бұл әуе көліктері көбінесе санитарлық авиацияның тапсырысы бойынша көкке көтеріледі. Кей-кейде төтенше жағдайларға тартылып жатады. Мұндай оқыс оқиға жиі бола бермейді әрине. Болмауын да тілейміз. В нашей компании эксплуатируется 18 вертолетов сейчас. Біздің компанияда қазір EC-145 маркалы 18 тікұшақ бар. Еліміздің барлық өңірін қамтып отырмыз десек болады.
Белгілі бір қиындықтарға байланысты, үш облысты ғана осы тікұшақтармен қамтамасыз ете алмай отырмыз. Біздің жұмыстың 90% іздестіру, құтқару және науқастарды эвакуациялау жұмыстарына бағытталған. Қалған 10% коммерциялық тапсырыстармен жабылады. Мысалы, бізде VIP-салон дейтін қызмет бар. Сосын мұнайшыларға көмектесеміз. Ал негізінен бұл тікұшақтар бағана айтқанымдай құтқару жұмыстарына жұмылдырылған. Таулы жерде де жүруге ыңғайлы. Ішіндегі экипаж бен жеке құрам сенімді отырады. Басқару да оңай. Әуе көлігінің екі қуатты қозғалтқышы бар. Очень неприхотливое управление. Два мощных двигателя стоят, очень надежных французских. EC-145-ке тактика-техникалық сипаттамалары жағынан ұқсайтын ұшу аппараттары да жетерлік. Мәселен, Bell 427, Bell 429, MD Explorer, Ansat, K-226 дейтін тікұшақтар бар. Әйтсе, біз тілге тиек етіп отырған әуе көлігі бұлардан көп функциялылығымен және салонының кеңдігімен ерекшеленеді. Әлемде өте танымал техника қос қозғалтқышты болса да, аналықтарынан недәуір жеңіл, әрі түрлі маневр жасауға епті келген. Тек ұшақтың негізгі тактика-техникалық сипаттамасы мынандай. Жылдамдығы сағатына 220-230 километр, ұшу алыстығы 560 километр, ал қосымша бак орнатса 750 шақырымға дейін жетеді. 4600 метр биіктікке дейін көтерілі алады. Ал көлденің ұшу кезінде 7600 метр биіктікке еркін жетеді. Ондайда оттек жабдығы орнатылады. Техниканың жүк көтергіштігі де жақсы. Сыртқа аспасы 200 тоннаға дейін көтереді. Ал ішінде 1 тонна жүк артып тасымалдауға болады. Тікұшақтың артқы бөлігіне 7 адам сияды. Немесе бір науқас пен 2 медициналық персоналды алып жүруге болады. Сондай-ақ техника жоғары технологиялы GPS навигатормен жабдықталған. Авто ұшқыш аталатын құрылғы және бар. Ол ұшқышқа қандай да бір жағдай болып қалса, ұшу аппаратын автоматты түрде басқаруға арналған құрылғы. Ұшқыштар бұл техниканың рөліне отырмас бұрын шығарушы зауыттың жанындағы оқу орталығында бір айлық курстан өткен болатын. Мұндағы оқу бағдарламасы былайша құрылған. Алдымен теориялық білім беріледі. Кейін оны арнайы оқу жаттығу симуляторында іс жүзінде пысықтайды. Визуалды жаттығу құралы Еврокоптер 145 тікұшағының дәлме-дәл көшірмесі. Мұнда Астана қаласының үшті көріністері енгізілген. Инновациялық технологияның арқасында бүкіл үдерісті әуедегі шынайы жағдайға барынша жақындатуға болады. Тіпті ауа райының құбылмалы сәттерін, табиғат апаттарын, немесе тікұшақтың техникалық жүйесіндегі олқылықтарды сезінуге болады. Сейчас налажено обучение на этом же заводе. Экипажды оқыту өндіруші зауыттың базасында жүргізіледі. Олардың сертификатталған оқу орталықтары бар. Сондықтан бізде ұшқыштарды даярлау, қайта оқыту, біліктіліктерін арттыруға қатысты проблема жоқ. Оқу орталығында осы EC-145 тікұшағының симуляторы бар. Оның арқасында оқыту ісі біршама жеңілдейді. Айтпақшы, симулятордың арқасында қаржылық үнемге де қол жеткіземіз. Себебі кәдуілгі тікұшақпен оқыту барысында түрлі оқыс жағдайлар орын алуы мүмкін. Бұл техникалық жағынан қосымша шығын әкеледі. Тіпті адамдардың жарақаттануына әкеп соғуы ықтимал. Ал бұл технология толықтай қауіпсіз. Оқу су тегіндесек болғандай. Жанар жағар майға да шығындалудың қажеті жоқ. Осы оқу орталығында толық курстан өткен ұшқыш арнайы сертификат алады. Осы тікұшақпен EC-145-пен 5 жылдай болды. Ұшқаныма өте ыңғайлы. Жүргізгені оңай. Осы вертолетпен санавиациямен ұштық. Төтенше жағдаймен құтқару операцияда болдық. Әртүрлі жаттығулар болды. Менде 2500 налет часы бар, сағаты бар. Соның ішінде еврокоптермен қанша рет? Еврокоптермен уже 800 сағат болды уже ұшқаныма. EC-145 тікұшақтары А санатына жататын операциялардан бастап, бірінші дәрежелі әскери стратегиялық және апаттан құтқару іс-қимылдарын жасауға қауқарлы. Демек, азаматтық қорғаныс саласының техникалық әл-қуатын арттырып отырған бірден-бір әуе көлігі осы. Ал ең негізгісі тікұшақтың өз елімізде құрастырылғандығы.